Жалын сәлем бар сіздермен мен Франгизет достар. Біз бүгін Эміз алатын боламыз. Кеше мен келдім соған квесттерді өтіп. Так, дауыс қатты шығады что-то. Иә, ше. Так, біз бүгін Эмізбен квест өтеміз. Мынау квест өтеміз. Так. Так, кетті. Так, достар, мен Эміз туралы, короче, Эміз орта дистанцияда көп урон алатынын білем. Старый карта ма, вроде ма? А той карта вообще көрмеппін. Новый карта ма әлде? Так. Это қатқылды. Так. Сонда тиіп үлгереді ғой. Ну ладно. Так, бірінші картка ұттық. Так. Мен неге тағы қатқыл? Так. Так. Ой, қадап қалдым ғой бочкаға. Мен неге қатып қалдым? 1% достар. Так, ай, ё-моё, бірақ атака болмаған. Егер мен метатель болғанымда ұттық біз. Так. Так. Все. Она не болмасына. Біледі ұтатын, что-то. Скатка, да. Да. Ультам удобно көрген жоқпын хотя бы.
О, просто топ. Мен тамақ берді маған. Так. Ну, көтеру шамалы қиын болды маған. Ыңғайсыз болады. Так. Мә. Так. Ё-моё. Ё-моё, не бардак болған жақта. Ну, бекер қолдандым тәбді. Так. Ну, блин, ё-моё, как было сложно. Так. Үшеуі де маған келді ғой. Так. Так. Опять. Ну ладно. Мына үшеу жинаған ғой. Ультаны қолданам. Мә. Так. Ну давай. Все, оттық достар. Так. Достар, Эмис жесткий боец. Маған ұнады. Так. Мынаны ас керек, алу керек. Так. Біз оны Шеллиға берейік. Шелли сила 9 защитам да. Так, достар, маған ұнады, бұл боец өте жестко екен. Кәдімгідей. Егер достар онымен орта дистанцияда ойнасаңыздар, ұтуға шанс көп, өте көп. 90% ұта аласыздар. Ну, 10% там жақыннан кетіп қалғанда шығар. Және достар, сіздермен бірге мен Фрэнк Кезет. Достар, арнаға жазылып кетейік. Сау болыңыздар.